Assalamu alaikum kanalımız ağzaları, kanalımıza hoş geldinizler. Bugün sizlerge Vengriya elçixanasının viza alıp, Vengriya memleketine viza alıp boyunca malumatlarda berip ötemiz. Ondan altın Slovakiyanın NSP programması boyunca jeñimpaz bolgan Kralpasanlı, sonun içinde KMU'dan 3 student jeñimpaz bolgan osı kızlardı kutlaymız, KMU jamaatı. Hem de kelecekte başka da studentlerim bu stipendiya tapşıruğa motivasiya bolat degen üməttəmin. Amma onların oxularına tapşırlar diləyirəm. Sonda yox yenə bir janal, Vengriyanın stipendiya Hungarikum proqraması boyunca da sonuncu jumaqlar çıxdı. Qaralbasından mənimcə köpləyən adamlar jeñimpaz boldu. Qabullaw xatlarını aldı, acceptance letter həm jeñgenlik grantı utqanlar haqqında xatlarını aldı. Keyingi basqış viza alu. Endi viza alu haqqında söyləsiniz. Vizanı qayerdan alamız? Onu onlayn aluğa bola ma degen sorular köp kelib atır. Direktke viza alu prosesi Evropa awqan mamlekətlərinə birinchidən hazır sifrovizatsiya bolğanına göre üçün viza aluvchining özü elchixanağa barıp kerek. Hem отпечатка пальцев, ya'ni barmaqdan отпечатка алынады, бармақ ізлері түсіріледі, сканер қылынады, өзі сурет сканер қылынады, соның үшін өзі бару шарт. Демек, бірінші процесс қандай хүжетлер керек? Яки болмаса, Венгрияның елшіханасы қайыр деген сұрау. Венгрияның елшіханасы Ташкент қаласында, Юнус Абад районында, Малика базарының қасында, жүді ұзақ емес, 700-800 метр атырапында Малика базарынан пияда басады болады, локациямен табуға болады. Әм, бірінші бармастан алдын Венгрияның елшіханасының сайтына кіру керек. Сайтын төменде жазып қойған, көрерсіздер. Бірінші керек документілер, паспорт, application form. Application form-ды түсіргенде, виза алу, қайсы виза формасы, мәселен, оқу, студент, оқу визасы D виза формасы болады, сол виза формасын толтыруымыз керек. Application form-да жүді көп мағлұматлар емес, өзіңіз сақтыңызда жеке мағлұматларыңыз, оқығандығыңыз, жұмыс істегеніңіз, өзіңіздің типичный мағлұматларыңыз, соларды толтырасыз, жүді қиын емес. Инглиз тілінде һәм тапсырасыз. 3,5-ға 4,5 сурет, travel insurance, яғни қамсызландыру. Қалеген бір қамсызландыру компаниясынан демек страховой полисті алсаңыз болды. Кемінде 2 ай алған мақұл, себебі сентябр-октябрге барғаннан кейін уже өздеріңіздің иншуранс картаңыз болады. Венгрияның өзінде бұны грант төлеп береді, соның үшін барғанда 2 ай тек сол қағазларыңызды алама дегенше. Ең керегі awarding letter, бұл Tempus-тан келеді. Бұл letter қашан келген шығар келмегендерге. Келмегенлерге енді гәпте, яғнысы, бірінші, демек, июлға дейін, бұл letter of award and letter of acceptance letterлер келеді. Сол letterлердің копиялары керек болады. Одан кейін, сразу, демек, егер грант ұтылаған болсаңыз, университеттің, демек, бөлімлеріне, жатақханадан invitation letter алу керек. Өзлері ям жібереді поштаңызды тауып, бірақ, сондайым, адреслерін анықтылап, электрон мәнзілерін анықтылап, қат жазған мақұл бола берді тезірек алу үшін. Қайсы жатақхана, қайсы қаладағы жатақхана, қайсы номерде, кімменен жатасыз, қандай мемлекеттен басқа адамлар бар, соларға қарап бәрібір жатақхананы белгілеп алу керек. Әм жатақханадан invitation letter ең керек, себебі тұрақ жай, accommodation ең керекті ол жерде. Себебі бір жыл, екі жыл, бір жыл давамында, демек, жатақхана мен тәмінлейді, оқу давамында тәмінлейді, бір жыл, демек, сілер жатақханада жату құқына ие боласы бұл, виза алу үшін үлкен ахметке ие. Одан кейін банк стейтмент, яғни, қалеген бір банктен есап бет ашыңыз керек, кемінде ішінде 800 мүн доллар ақша болу керек, сұрт елі валютасында доллар елмасы евро. Себебі сіздің Венгриядан мәселен ертең қалып қойған жағдайда сіз жасап кете аласыз, бір ай, екі ай, үш ай арқайын азық-ауқатпен тәмінленген адам деген сипатында дәлелдену үшін елшіхана жүді бұл керек. Соның үшін есап бетіңізді аштырып, пластик счет аштырсаңыз, соның счетына мағлұматнама банктен алу керек, печатымен.
Dan keyin flight ticket, ya'ni uşu biletleri. Bu biletti tek bron qılıb, bron qılınganlığının kopyasını berseniz bolat. Sebep bilet satıp almağın, yele viza çıkpay turup, siz uşup kete almaysız. Onun için tek bron qılın, keyin satıp ala beresiz viza çıkkandan keyin. Odan keyin IELTS, ya bolmasa SEFER, ya bolmasa şet tilin bileti qon lığı hakkında sertifikatın kopyası kerek boladı. Bu da soraydı, etibar berin. Hem diplom kopyalarınız. Tikarından osu dokumentler, jüde başka dokumentler kerek şu. Bu yerde flight ticket, yani uşu biletini kaşanga alğan maqul, viza neşe haftede şıgadı, neşe künde şıgadı deyin sorular jüde köp keledi, jüde köp payda boladı. Vizaga dokument tapşırgandan keyin bul elchikananın kolasındagı narsa emes. Sizge viza çıkuu, viza çıkuu Венгриядагы иммиграционный отделдин жумусу, иммиграционный башкарма, ягъни ол жерге где-то 3000-4000 студенттин өзү 3000-4000 студент визага документ тапшырат. Баарлыгын сол иммиграционный башкарма Венгриядагы Будапешттеги сол көп чыгат документтерди һәм виза беруу бермөө карарын солар шешеди. Сонун карары тикарында элчикана виза берет сизге. Виза бир мәртелик виза, бир мәртелик болгондо 1 жыл, мисалы 1 жылга берүү мүмкүн, 2 жылга берүү мүмкүн, 2 жылга берилет адетте студенттерге. Һәм 2 жылга берилгенден кийин баргандан кийин силерге университет тарапынан, демек иммиграционный отделден менен сүйлөшүп, сизге резидент пермит, ягъни вид на жительство берилет, студент карталарыңыз берилет, иншуранс, ягъни тай карталарыңыз берилет, салыктан кагазлар берилет, һәм документацияңызды университеттин международный отдели турлап берет, ондан кабылдарама. Siz en kereği, en basılısı vizağı osu demek 3, 6, 9, 10, 11 türdeki dokumenti pasporttan basıp da diplomunun kopyasına deyin. Özünüz hakkında malumatlar toldırıp, elşanağa barıp, viza atpeçatkilerde ne kılınız kerek. Sütüp, elşanağa albette barmastan aldığı hüccetleriniz toldırın, zvanok etip soran, hem онлайн демек елшиханадан очерт алып кайсы вакытта барасыз, кайсы вакытта демек визага документ тапшырасыз, барлыгы онлайн очерт алынат. Сонун үчүн сайтларына кирип маалыматтарын толук кайтадан бир текшерип алууңузду сурайман. Һәм эңизде демек укка киргенлигиңиз менен куттуктайман, табыштар тилеймин. Һәм тез арада Венгрияда көрүшкөнчө деп калам. Катларыңыз үчүн рахмат.